Қарағандыда ата-аналарға арналған мейірім отбасылық тәрбие мектеп ашылды. Бұл жерде күрделі де жауапты міндет саналатын бала тәрбиесіне қажетті білім беріледі. Тренинг түрінде өткізілетін сабақты отбасылық тәрбие институтында дайындықтан өткен білікті психологтар жүргізеді. Мектептің ашылу салтанатына орай фотоальбомдар байқауы ұйымдастырылды. 200-ге жуық отбасы қатысқан шара балалар өмірдің мәні және менің тегім аталымдары бойынша өтті. Сейчас очень много молодых родителей, которые... Қазір өз балаларына дұрыс тәрбие бере алмайтын ата-аналар көп болғандықтан, мұндай отбасылық мектептер міндетті түрде қажет деп ойлаймын. Үйде дұрыс тәрбие алған бала ақылды, денсаулығы мықты болып өседі. Балалардың психологтары да керек. Бұл мектепке жаңа қадам басып жатқан балалардың үлкен өмірдің есігін ашуға дұрыс бағыт-бағдар береді деп ойлаймын.